Қайда барамыз? Нет, Сайна Жандосова. Әпшеме. Әпшуге не көтпе берсезім бе? Әпшеме. Ол тәтеме деген сөз. Немесе әпкеме, апама, короче, сестрама. Бұл Шымкенттің жігіті ғой. Шымкент, онда кетіңдер бар, шық. Не? Шымкент апармаймын. Мен бірақ Тараздан. Онда анау шықсын. Не үшін? Шымкенттіктер тәрбие білмейді. Поворотник қоспайды, подрезать етеді, нагло жүреді. Азаннан кешке шейін шешеден боқтайды. Е, кума, әр жақтың жақсы да бар, жаманы да бар. Не, бір екі жүдәнді кездестіріп. Не, барлық Шымкент сондай деп ойлайсың ба? А так Шымкент керемет қала. Халқы да керемет, тамағы да керемет. Ал мен Шымкенттің қарапайым қара домалақ баласымын. Сен ба қара бала, түріңе қарасай, сен қара емессің. Сен копченыйсың. Эш, не дедің? Кәнекей, қайталашы айтқаныңды, егер көтің шыдаса. Еще шымкентский плов онша емес. Ташкентский күшті. Хош, біттің. Е, тыңда, оңтүстік, солтүстік, батыс, шығыс сікпейді. Қазақ қазақ болып қалады. Картер, көтің қыс. Қазақты бөлуші болма. Иә, түсіндім. Молодец. Ал енді Шымкенттің әнұранын айт. Ей, бері қара, бұл қап-қара Ей, жоқ, Шымкент. ей, нағыз Шымкенттің гимнін айт. Білмеймін. Шымкенттің салқын сырасы. Шымкенттің салқын сырасы. Көрдің бе, шіп құрдасы. Көрдің бе? Ей, бері қара, бұл қап қара Шымкент. Көшедегі шара бара бәріге жетеді. Бізді шеттетеді, как будто шетелде.